саламатсыздар ма мен тұрғанбекқуаныш марат оспанов атындағы батыс қазақстан медицина университеті жалпы медицина факультеті бірінші курс студенті боламын бүгінгі біздің қарастыратынымыз аяқ бұлшық еттері аяқ аймақтарын бірінші қарастырып кетейік регионис мембри инфериорис аяқ аймақтары шағындау келген бірнеше аймақтардан құралатын болып табылады біріншісі бұл бөкселік аймақ региоглютиалис деп аталады сонымен қатар регио сакралис сегіз көз аймағында қарастырып кетуімізге болады сан аймағы алдыңғы сан аймағы регио феморис антериор және артқы сан аймағы регио феморалис пастериорға бөлінеді сонымен қатар тізе аймақтары региогенус антериор және региогенус пастериор алдыңғы тізелік және артқы тізелік аймақтардан тұрады сирақ аймақтарына келетін болсақ ол региокрюралис антериор алдыңғы сирақтық аймақ региокрюралис пастериор артқы сирақтық аймақ сонымен қатар Сирағас буыны тұсында регио антериор антериур пастериорға бөлінетін болып табылады аяқ бас аймақтарына келетін болсақ ол аяқ басының сырт қаймағы регио дорзумпедис деп аталады және де регио плантарис табандық аймақтары регио калкана өкшелік аймақтары және регио декити башпайлық аймақтарына бөлінетін болып табылады бірінші жамбас белдеу бұлшық еттеріне тоқталатын боламыз жамбас белдеу бұлшық еттері топографиясына байланысты ішкі және сыртқы топ бұлшық еттеріне бөлінеді ішкі топ бұлшық еттеріне бірінші тоқталамыз белдің үлкен бұлшық еті мускулс псс майер деп аталады ұзындау келген және сыртқы пішіні ұршық тәрізді бұлшық ет болып табылады бұлшық еттің талшықтары он екінші кеуде омыртқасы сонымен қатар бірінші екінші үшінші төртінші бел омыртқаларының бүйір қапталынан және осы омыртқаларының аралығында орналасатын омыртқаралық дискілер дискус интервертебралистен бастау алатын болып табылады төмен қарай бағытталады және жамбас сүйегінің мына мықын сүйегінің линия терминалистің тұсында мына мықын сүйегі мықын бұлшық бірігеді және осы бұлшықетпен бірігіп мықын бел бұлшық еті мускулюс или апсоасты құрауға қатысатын болып табылады келесі бұлшық белдің кіші бұлшық еті мускулюс псоос минор деп аталады бұл бұлшық ет кейбір кезде кездеспеуі ықтимал яғни тұрақсыз бұлшық ет болып табылады және өте нәзік келген ә, көріп тұрғанымыздай мінеке мына белдің үлкен бұлшық етінің үстіңгі қапталында жататын болып табылады ол 12 екінші кеуде омыртқасы мен бірінші бел омыртқаларының бүйір қапталына бастау алады және төмен қарай бағытталады ол төменде сіңірішеге ұласады және ол сіңірішесі мықын шат көтерінгісі эминенция илия пубика және шат сүйегі қырқасы пектен осис пубика және мықын сүйегі фасциялық шандырына ұласатын болып табылады негізгі қызметі мықын бұлшық етінің шандырын кереді келесі мықын бұлшық еті мускулюс деп аталады сыртқы пішіні үш бұрыш тәрізденген мықын сүйегінің ойысында орналасатын болып табылады негізгі бұлшықет талшықтары мықын ойысының ойыстық бетінен бастау алатын болып табылады және төмен қарай бағытталып жинақталады линия терминалистің тұсында ол Ә, белдің үлкен бұлшық еті мінекей мына бұлшық етпен бірігіп мускулус илияпсос бел мықын бұлшық етін құрауға қатысады бел мықын мускулюс мускулус илиапсос деп аталады бұл бұлшық ет мускулюс псос майер үлкен бел бұлшық еті және мускулюс ильиакус мықын бұлшықет талыштарының өзара бірігуінен құралған болып табылады және бұл бұлшықет қарыншасы жамбас қуысынан бұлшықет қақпасы лакона мускулером арқылы сыртқа қарай өтіп одан әрі жамбас қуысының алдыңғы бетін орай өтіп ә, қысқалау келген сіңіршелері арқылы орта жіліктің кіші ұршығы немесе мына жерден өте айқын білінеді тракантерминор осфемориске барып бекитін болып табылады негізгі қызметі санды жамбас буынында сыртқа қарай бұру және санды қимылдатпай ұстаған жағдайда толғаны алға қарай ию және төмен қарату қызметін атқаратын болып табылады келесі бұлшықет ішкі жапқыш бұлшықеті мускулус абтораториус интермус деп аталады жалпақтау және желпуіш тәрізденген жапқыш жарғақтың ішкі қатталын жауып орналасатын болып табылады және осы іш жапқыш арақтың ішкі бетінен ол бастау алады сонымен қатар сегіз ә, көзі мықын буынын қарастырғанда айтып кеттік кіші тесі тесік исхиадикум минус арқылы ол сыртқа қарай өтетін болып табылады және кульдинин бағытта өтіп ортан жіліктің ұршықтық ойысына фосса осфорисқа барып бекетін болып табылады және осы ә, жаңағы ә, бекетін жерінде сонымен қатар ыы ә, жаңағы ішкі жапқыш бұлшық еттің ә, шонданайлық тестіктен шығар жерінде бізде қапшықтары орналасатын болып табылады негізгі қызметі ортан жүркті сыртқа қарай бұру болып табылады келесі алмұрт тәрізді бұлшық ет мускулюс периформис деп аталады бұлшық ет сегіз көз сүйегінің жамбас қуысына қараған бетінен бастау алады яғни мына сегіз көз бізде суретте даразальды беті көрсетілген ол жаңағы жамбас қуысына қараған бетінен бастау алады және дәл сол жерде екінші төртінші сегіз көз омыртқаларының аралық тесігінің латеральдық бетінен бастау алады және көлденең бағытта өтетін болып табылады жамбас қуыстың сыртқы бөлігіне шығады Ө, өте қысқалау келген сіңіршеге ұласып ортан жіліктің үлкен ұршығы траконтермайер Ос морисқа барып бекетін болып табылады негізгі қызметі ортан жілікті сыртқа қарай бұру